Қайырлығын бас ақпарат арнау жұмысын жалғастырады. Студияда Марал Байғыра. Алда көретіндеріңіз. Ұтатын кім, ұтылатын кім? Кәсіпкерлер сиыр етін келісім 1200 теңгеден саудалайды. Дүкендерде баға екі есе. Сауданың далдуын шығарған делдал ма? Вакцина жыры. Ел індеттен құтылу үшін бәріне көнуі мүмкін. Мамандар келіспей, бас шайқай береді. Не істеу керек? Ұры алыстан келмейді. Атырауда 47 жастағы ер адам танысының үйіне кіріп 14 мың ақш доллары мен алтын бұйымдарын түртіп кеткен. Жыл соңына дейін экономикалық ынтымақтастық және даму ұйымы елдерінің салық органдары және жеке заңды тұлғалардың қаржы шоттары жайлы өзара ақпарат алмасады. Бүгін үкіметтегі баспасөз мәслихатында премьер-министрдің бірінші орынбасары Әлихан Смайылов осылай деді. Оның айтуынша, Қазақстан азаматтарына қатысты бұл мәліметтердің негізінде талдау жасалады. Айта кетейік, қазіргі таңда ұйымның құрамында 40-қа жуық ел бар. Оның көпшілігі Еуроодақ мүшелері. Сондай-ақ Әлихан Смайылов президент жолдауында көрсетілген тапсырмаларды орындау мақсатында ақша аударымдарына қатысты заңнаманың жетілдірілетінін айтты. Бұдан бөлек елде кедендік және салықтық әкімшілендіруді цифрландыру жұмысы жалғасады деді премьер-министрдің бірінші орынбасары. Елде бизнес-климатты жақсарту бағытында бірқатар кешенді шара қолға алынады. Солардың бірі шағын және орта бизнес несиесін субсидиялау. Оған сәйкес несиенің жылдық мөлшерлемесі 6%-ке дейін төмендейді. Кәсібилер үшін Ақжолтай жаңалықты баспасөз мәслихатында үкімет басшысының бірінші орынбасары Әлихан Смайылов жеткізді. Субсидиялау төтенше жағдай жарияланған кезеңнен бастап 12 айды қамтиды. Айта кетейік, қиын кезеңде кәсіпкерлерге қолдау көрсетуді Қасым Жомарт Тоқаев жолдауында тапсырған еді. Ақтөбе облысында 1500-ға жуық отбасы табиғи жолмен нәресте сүю мүмкіндігінен ада. Қазір 300 ерлі зайыпты экстракорпоралды ұрықтандыру әдісіне кезекке тіркелген. Алайда биыл мемлекеттік бюджеттен тек 53 жұпқа қаражат бөлінген. Дәрігерлер мұндай отбасылардың бірнеше жыл бойы кезекте тұруы кері әсерін тигізеді деп дабыл қағуда. Себебі уақыт өте әйелдердің нәресте көтеруге денсаулығы жарай бермейді. Тақырыпты тілшіміз толықтырады. Отау құрып, отбасылы болғанына 5 жылдан асқан Юлия үшін нәресте сүйудің бірден бір жолы жасанды ұрықтандыру әдісі. Себебі бұған дейін ерлі зайыпты ақтөбеліктер түрлі емдом қабылдағанымен нәтиже болмаған. Сондықтан мемлекеттік квотаға иек артып отыр. Кезегі жеткен соң жұбайы екеуі тиісті зертханалық сынамалар тапсыруға кіріскен. Бұл сараптамалар өте қымбат, гармондық дәрі-дәрмекте арзан емес. Өзіміздің қалтамыз мұндай шығындарды көтере алмаса анық. Себебі Ақтөбеде оның бағасы 1 миллион теңге шамасында болса, шетелдік емханаларда тіпті бірнеше миллионнан асады. Қазір Ақтөбе облысында бедеулікке шалдыққан 1500-ға жуық отбасы тіркелген. Алайда олардың жартысына жуығы әзірге жасанды жолмен бала сүю мүмкіндігіне ие. Бұл орайда әйел азаматынан бөлек ерлердің де денсаулығын айта өткен жөн. Дәрігерлер соңғы кезде экология мен күнделікті күйзелістің кесірінен ер азаматтардың да белсіз болуы жиі кездеседі дейді. Бұған дейін беделіктің негізгі себебі жатыр түтікшелердің дертіне байланысты болып келсе, қазір эндокринді жүйеге негізделген. Яғни әйел азаматымен қатар ер адамның денсаулығына да байланысты болады. Ол түрлі күйзелістер, инфекциялар, гармондық өзгерістердің салдарынан. Қазір эко әдісіне кезекке 300 ақтөбелік отбасы тіркелген. Бұл олардың тек 53-і ғана мемлекеттік квотаға иек арталады. Көптеген нәзік жандылар аңсаған жүктілікті жылдар бойы күтуге мәжбүр. Нәтижесінде жастар ұлғайып, бала сүю мүмкіндігі күрт төмендейді. Адамдар квотаның аз екенін біліп, бірнеше жыл бойы қарапайым емханаларды аралап жүре береді. Біздің эко орталығына жеткен кезде бала көтеру кезеңінен уақытты оздырып алғандығы анықталады. Сондықтан да жүктілікті алдын ала жоспарлап, дер кезінде қолға алса, сәби сүйеге мүмкіндік мол болар еді. Мұндай жұптардың отбасын сақтап қалуға да енжар қарайтындығын мамандар растап отыр. Өңірде жыл басынан ажырасқан ерлі зайыптылардың 1/4-інде ортақ бала болмаған. Биылғы жылдың 8 айында 472 отбасы ажырасқан болса, олардың 109-ында кәмелетке толмаған балалары жоқ. Өткен жылғы есеп бойынша мұндай 158 отбасы ажырасқан.
Я беру из своего собственного личного опыта. Кәсіби тәжірибеме сүйенсем, ажырасу туралы шешім қабылдаған ерлі-зайыптылардың 99%-нде балалары болмайды. 3-5 тіпті 7 жыл бірге өмір сүргеніне қарамастан, ортақ мәмілеге келе алмай түсінбестік пайда болып, артынша екі жаққа кетеді. Соңғы 9 жыл ішінде жасанды жолмен Ақтөбе облысында 100-ге жуық нәресте дүниеге келген. Бұл мемлекеттік бюджеттен бөлінген 330 квотаның нәтижесі. Алдағы жылы бұл салаға бөлінетін қаржы көбейетін болса, үйі базарға айналған бақытты отбасыларының да артатындығы ақиқат. Мансұр Есқожин, Айнадин Молдабеков, Ақтөбе, Хабар 24. Жамбыл облысында жыл басынан бері тіркелген қылмыс саны 33%-ке төмендеді. Оның ішінде 265 қылмыстық деректі ашуға учаскілік инспекторлар арқау болған. Биылғы жолдауда мемлекет басшысы дәл осы тәртіп сақшыларының жұмысын нақтылап бағытын көрсетіп берді. Енді олардың мәртебесі заң жүзінде бекітіледі. Олар тұрғындарға ашық, қолжетімді алдына мәселемен барған кез келген азаматтың құқығын қорғауға міндетті. Осыған қатысты облыстық полиция департаменті учаскілік полицейлерге қатаң талап қойып, жолдау жүктеген міндеттерді орындауға кірісті. Учаскелік инспекторларға қойылып отырған ең негізгі талаптың бірі – оның жұртқа жақын болып, халықпен ашық әңгіме жүргізе алуы. Қазір мамандардың осыған қаншалықты дайын, әрі сай екенін байқау үшін мониторингтік жұмыстар басталды. Полиция департаментінің басшылығы учаскелік пункттерге тосыннан барып, ықшам аудандарды аралады. Тұрғындардың пікірлерін тыңдап, кездесулер өткізді. Учаскелік полицейлерге үлкен жауапкершілік жүктеліп отыр. Ашықтық пен қолжетімділік басты бағытқа айналуы тиіс. Бұл негізгі талап. Заңды сауатты қолданып, әр жұмысын тиімді үйлестіре алатын маман ғана нәтижелі іс көрсетеді. Бұл халықтың полицияға деген сенімін арттырып, имиджді көтерудің бірден бір жолы. Учаскелік инспекторлардың мәртебесі заң жүзінде артады. Бұл бірінші кезекте жұмыс өнімділігін арттыруға мүмкіндік бермек. Бұл бастаманы ішкі істер саласында ұзақ жылдар бойы еңбек еткен тәжірибелі ардагерлер де құптап отыр. Сол жұмыстың алдында жүрген біздің учасковалар. Учасковалардың тірліктерін біз алға баспай, оны тірлік жасауға болмайды. Мән беру керектігін, осылардың айлықтарын жаңа 25% көтеру керектігін соның өзі жаңағы символ жасап отыр. Барлығы бірдей жоғарғы заңгер болу міндеттелінді. Олар енді қазіргі кезде жақсы жұмыс істейді, ары қарай ынталандырады деп ойлаймыз. Айта кету керек, бүгінде Жамбыл облысында 355 учаскелік полиция жұмыс істейді. Әр қайсысына 2000-нан аса тұрғыннан келеді. Соңғы жылдары халық санының өсуіне байланысты штат жетіспеушілігі өткір сезіліп отыр. Учаскелік полицейлер кейде жұмыс жүктемесін физикалық тұрғыда атқарып үлгермейтіндерін айтады. Материалдық техникалық базанда біршама толықтыру қажет. Руслан Бақытбекұлы, Бақытжан Бапаев, Тараз, Хабар 24. Шенеуніктер санын қысқарту мемлекеттік аппарат жұмысын әлдеқайда тиімдірек етеді. Ал жалақыны көтеру мемлекеттік қызметкерлерді өз міндеттерін сапалы атқаруға ынталандырады. Бундестаг мүшесі Андреас Янның пікірі осындай. Бұл ретте шетелдік саясаткер Германияда да ұқсас бастама қолға алынып жатқанын айтады. Мұнда алдағы уақытта парламент депутаттарының санын қысқарту жоспарланып отыр. Бундестагта депутаттар санын қысқарту көзделіп отыр. Келесі шақырылымда парламентарийлер саны 700-ден аз болады. Меніңше, Қазақстанда мемлекеттік қызметкерлер санын қысқарту жақсы идея. Бұл жұмыс сапасы мен тиімділігін арттырады. Біз сондай-ақ жемқорлықты жоюға бағытталған шараларды құптаймыз. Мәселен, бізде депутаттар жақсы жалақы алады. Яғни, қосымша табыс табу қажет емес. Сондықтан Қазақстанда мемлекеттік қызметкерлердің еңбекақысын көтеру дұрыс стратегия деп санаймын. Ресейлік тарихшылар, саясаткерлер мен экономистер Қасым-Жомарт Тоқаевтың бастамаларына қатысты пікір білдірді. Бұл жолы Қазақстан Республикасы президентінің жолдауы Мәскеу төріндегі аргументы и факты баспа үйінде өткен дөңгелек үстелге арқау болды. Басқосуда стратегиялық құжатта айтылған мәселелер бүгінгі қоғамның сұранысымен қаншалықты үйлесім тапқанын талқыланды. Қазір әлем елдері үшін жаңа кезең туды. Пандемия кесірінен адамзат үйреншікті өмір сүру салтынан бас тартуға мәжбүр. Қазақстан Республикасы президентінің биылғы жолдауында осы өзгерістер кеңінен қамтылған, деді ресейлік сарапшылар. Бұл түсінуге жеңіл, мазмұны барынша қарапайым. Бірақ соған қарамастан, қысылтаяңнан елді алып шығуға бағыт беретін маңызды құжат. Жолдауда айтылған мәселелер қоғам сұранысымен толық қабысады. Сондықтан жаңа жүйе жұртшылықтың көкейіндегі көп түйткілді дөп басқанына сенім мол. Ғалымдардың пайымынша күрделі әрі орындалуы ұзақ жобалардың дәуірі өтті. Сондықтан да жолдау бұл алдымен қарапайым десе де, өмірлік маңызы бар істердің жиынтығы болуы керек. Ал құжаттың басты құндылығы адамға деген қабылдау.
қамқорлықтан бастау алады. Жолдауға өзек болған көп жайт былайша түсінікті болғанмен олардың әрқайсысы өте маңызды. Өйткені мемлекет, демография, экономика, білім мен медицина бәрі бір-бірімен тығыз байланысты. Халықтың өмір сүру сапасына тікелей әсер етеді. Әлеуметтік проблемаларға жіті көңіл бөлінген, тек экономика ғана емес, ұлттың әл-ауқатын жақсарту назардан тыс қалмады. Қасым Жомарт Тоқаев сондай-ақ адами капиталды дамыту, адамдар арасындағы қарым-қатынасты реттеуге ден қойып отыр. Бұл әрине қуантарлық жағдай. Коронавирус кезіндегі дағдарыс мемлекеттік басқару тетігін қайта қарап, білім беру мен экономиканы өрістетудің өзгеше жолдарын іздеуге түрткі болды. Жолдауда құқық қорғау жүйесін реформалау, мемлекеттік аппарат, адам құқығын қорғаусында мәселелерге баса мән берілуі Қазақстан үшін дағдарыстан кейінгі кезеңдегі дамудың жаңа бағытын айқындап берді. Басқосуда сөз алған ресейлік мамандардың ортақ пікірі осындай. Назерке Тоғжан, Дана Нұржан, Дмитрий Настеченко, Ресей, Хабар 24. Жыл басынан бер әлемдік нарықтағы 100 келі сүттің орташа құны 36,5 долларға, яғни 15 мың теңгеге теңгескен. Сарапшылар бейл аталған мөлшердегі сүттің бағасы 35-38 доллар көлемінде болатын болжады. Алайда пандемия бұл нарыққа әсерін тигізбей қойған жоқ. Өйткені жылдың басында шикізат 40 доллар болған еді. Қазір өндіріс артып, өнім қоры толығып жатқанына қарамастан шикізатқа сұраныс едәуір азайған. Енді сарапшылар алдағы бір жылда шикізаттың 30-32 доллар шамасында болатын жорамалдап отыр. Елімізде жыл басынан бері ет бағасы 15%-ке өсті. Қазақстандықтар сиыр мен қой етін 18%-ке қымбат алып отыр. Мамандар бұған инфляция мен мал азығының қымбаттауы себеп дейді. Тақырыпты экономика жаңалықтарының шоушысы Мерей Мұратханқызы тарқатады. Ямарал, нарықтағы баға удай, бірақ етті толайым бағада сату қолайлы болмай тұр. Себебі көтерме ақының өзгермегеніне біраз болыпты. Армысыздар. Мың 200-1400 теңге. Біраз жылдан бері еліміздегі сыйыр етінің көтерме бағасы өзгерместен осылай сақталып тұр. Есесіне нарықтағы құн шарықтап келеді. Делдалдардың қолынан өткен өнім сатып алушыға 500-600 теңгеге қымбат болып жетеді. Қазақстан ет одағының бас директоры Мақсұт Бақтыбаевтың айтуынша, жағдайды күрделендірмеу үшін онлайн сатылымдарды қолға алу қажет. Содан кейін ет өндірісін еселеуге тиіспіз. Сұраныс бар. Ұсыныста соған лайық болса, бағаны түсіруге болар еді. Жыл сайын елде ет өндіру орташалғанда 3-5%-ке өсіп отыр. Мысалы, бұйыл 500 мың тонна сыр еті, 150 мың тоннаға жуық қой еті өндірілді. Мамандар бағаның әлі өсетінін болжады, өйткені мал азығы қымбат. Қазақстанның батыс бөлігінде 1 тонна арпа 70 мың теңгеге сатылып жатыр. Мақсұт Бақтыбаевтың айтуынша, мұнда жаз құрғақ болған, бұл шаруашылықтың шаш етектен шығындалуына алып келді. Нәтижесінде өнімнің өзіндік құны екесе артқан. Дәнді дақылдар халықаралық нарықта да қымбаттайды. 2021 жылдың соңында әлемдегі дақылдар қоры 895 миллион тоннаға жетеді. Біріккен ұлттар ұйымының азық-түлік және ауыл шаруашылық ұйымы осылай болжайды. Сәтті жиын терімнің нәтижесінде жаһандық сатылым 442 миллион тоннаға жетуі керек. Соған қарамастан тағымыздағы баға 2%-ке өскен. Былтырғымен салыстырғанда 7%-тік өсім бар. Әсіресе жемдік астықтың бағасы аспандайды. Біріккен ұлттар ұйымы азық-түлік және ауыл шаруашылығы ұйымының жорамалынша, биыл әлемдік астық өндірісі рекордтық көрсеткішке жетеді. Былтырғыдан 58 миллион тоннаға артық өнім жиналады. Ал елімізде бір қап арпа қанша тұрады екен, нарықтағы бағадан білейік. Петропавлда бір қап арпаны 2000 теңгеге аласыз. Көкшетауда өнім 200 теңгеге қымбат. Шығыс Қазақстанда 2,5 мың теңге. Қостанайда да осы баға. Ал Тараздан бір қап арпаны 2800 теңгеге аласыз. Ең қымбат өнім Ақтөбеде сатылады, өнім бағасы 3000 теңге.
Келесі жылы Ақыштың сыртқы қарызы Жапония, Италия, Грециядағыдай жалпы ішкі өнім мөлшерінен асып түседі. Американың бюджеттік басқару конгресі бұған коронавирус пандемиясына байланысты экономикалық шығындар мен салықтың азаюы әсер еткенін айтады. Ел үкіметі наурыз айынан бері вакцина жасап, оны сынауға және ауруханаларды толық жабдықтауға, сондай-ақ бизнесті қолдау үшін 2,7 триллион доллар бөлген. Мемлекеттік қарыздың жалпы ішкі өніммен теңесуі екінші дүниежүзілік соғыстан бері болмаған. Федералдық бюджет 2090-да былтырғыға қарағанда 10%-ке азайды. Қазір елдің сыртқы қарызы 21 триллион долларға жетті. Кеше барлық негізгі американдық индекстер сауда-саттықты қызыл аймақта аяқтады. Dow Jones 2,79%-ке, S&P 500 3,52%-ке төмендеді, ал Nasdaq 5%-ке құлады. Американдық IT алпауыттардың акциялары Уолл-стритте күрт арзандап кеткен. Мысалы, Tesla компаниясының бағалы қағаздарының құны 9%-ке төмендеді, ал Apple акциялары шамамен 8%-ке түсті. Қор нарығының сарапшылары мұндай жағдайы болатынын болжады, әлемдік дағдарыс пен пандемияға қарамастан технологиялық компаниялардың акциялары осайларда сенімді түрде қымбаттап, иелері тез байып отырған. Бірақ сарапшылар бұл процесс мәңгілікке жалғаса бермейтінін айтады. Осы Американың белді автоөндірушісі 1400 қызметкерін қысқартпақ. Өнімділікті арттырып, бәсекеге қабілеттілікті нығайту үшін Ford Motor қайта құрылып жатыр. Қазір мұнда жиыны 30 мың жұмысшы бар. Енді зейнет жасына жақындаған қызметкерлерге үстемақы төліп, өз еркімен жұмыстан кетіру көзделген. Келіспегендер мәжбүрлі түрде қысқартылады. Былтыр ұйым Еуропа, Оңтүстік Америка сынды бірқатар елдегі 7000 жұмысшысын қысқартқан болатын. Айта кетейін, жыл басынан бері компанияның акциялары 26%-ке түсіп кетті. Коронавирус салқынын бұл ұйымда көрді. 2,90-да өндірісті азайту салдарынан шығын 2 миллиард долларға жуықтады. Енді еліміздегі валюта бағамына тоқталайын, 1 доллар 420 тенге 43 тиынға тең, евро 496 тенге 7 тиын, ал ресей рублі 5 тенге 57 тиын шамасында. Менің айтарым осы, экономикамыз қуатты, күндеріңіз шуақты болсын. Марал, сөз кезегі өзіңізде. Рахмет, Мерей, хабарымызды жалғастырамыз. Израильде COVID-19 бойынша жаңа антирекорд орнады. Елде бір тәулікте 3000-нан астам адамнан коронавирус табылды. Ауыр халмен 400 кісі ауруханаға түскен. Елде вирустың кеңінен таралғаны соншалық бүгінге дейін шамамен әрбір 10-шы тұрғын вирус жұқтырып үлгерген. Бұл да рекордты көрсеткіш болып отыр. Осыған байланысты қазір Израильде шұғыл шаралар қабылданып жатыр. Мәселен, мектептерде жаңа оқу жылына орай жаңа тәртіппен талап енгізілді. Ал қауіптің қызыл деңгейі жарияланған шаһарларда сабақ тіпті басталмады да. Қалаға қауіптің қызыл деңгейін сабақтың басталуына бір тон қалғанда енгізуді шештік. Осылайша біз қызыл түсті шаһарлардың санын мейлінше азайтпақ болдық. Өйткені біз балалардың сабаққа баруында, экономиканың қиын жағдайда қалып қоймауында ойлауымыз керек. Бір қуанарлығы көптеген қалада мектептер ашылып, жаңа оқу жылы басталып кетті. Ал қауіптің қызыл деңгейі жарияланған шаһарларда маска операциясы жүріп жатыр. Яғни тәртіп сақшылары тұрғындардың бетперде тағы парағашық сақтауларын бақылауға көшкен. Ережені елемегендерге бірден айыппұл салынады. Бірақ бұл да жұрттың сырқатқа салғырт қарамауына тосқауыл бола алмады. Сондықтан ел билігі қазір түбегейлі карантин енгізу жағын қарастырып жатыр. Испанияда соңғы уақытта коронавирус дертінен қайтыс болғандардың саны азая бастаған. Бұл туралы осы елдің денсаулық сақтау саласындағы төтенше жағдайларды бақылау қызметінің басшысы Фернандо Симон мәлімдеді. Шенеуніктің айтуынша, бұл көрсеткіш дерт алғаш тарала бастаған айларға қарағанда біршама төмендеген. Дегенмен Симон елде індеттің таралуы қайта күшейіп жатқанын айтады. Мысалы, соңғы бір тәулікте вирусты тағы 9000 адам жұқтырып алып, науқастардың жалпы саны 490 мыңға жуықтаған. Бірақ індеттің қайта өршуіне тосқауыл қою үшін халық арасында тест жүргізуді көбейткен.
Ақш денсаулық сақтау министрлігі барлық штатқа қарашаның біріне қарай халықтың бір бөлігіне коронавирусқа қарсы екпе егуге дайындалуға шақырды. Бірақ кей сарапшылар елде қазір бірде бір вакцина тол клиникалық сынақтан өтпегенін айтып, алаңдаушылық танытып жатырым. Олар бұл қадам қарашаның үші күні өтетін президенттік сайлауға қатысты саяси шешім болуы мүмкін дейді. Бірақ қағы өз кезегінде санитарлық бақылау басқармасына ешқандай қысым көрсетіп отырған жоқпыз депті. Ал ақпарға қарағанда аурулардың алдын алу орталығы әр штатқа аталған күнге қарай халықтың кей тобының арасында екпе жүргізу үшін екі вакцина жеткізілетін хабарлады. Мен елдегі коронавирусқа қатысты ауыр жағдайды түсінем. Бірақ қазір дайындалып жатқан вакцина әдеттегі вирусқа қарсы вакцина емес. Біз мұндай індетпен ешқашан бетпе-бет кездескен емеспіз. Әрине, екпені тездетіп шығарсақ деген ұмтылысты қолдаймын. Алайда бұл істе клиникалық сынақтың барлық кезеңін өту қажет. Әсіресе үшінші кезең өте маңызды. Егер бұл сынақ аяғына дейін жеткізілмей, вакцина ерте қолданыла бастаса, оның салдары ауыр болуы мүмкін. Ал қоғамда осындай пікірталастар болып жатқанда, індеттен ең көп зардап шеккен Нью-Йорк қаласында кей шектеулер алына бастады. Шаһарда сауда орталықтары мен казинолар қайта ашылды. Оған соңғы уақытта қалада дертті жұқтырғандар санының азаюы себеп болған. Бірақ билік бұл орындар бірқатар шектеулермен жартылай ғана жұмыс істейтінін ескертті. Түркия коронавирустық инфекцияның таралуының бірінші толқынының екінші кезеңін өткеруде. Мәлімдемені елдің денсаулық сақтау министрі Фахриддин Қожа жасады. Оның сөзінше вирустың артуына азаматтардың профилактикалық шараларды толық орындамау себеп. Тақырыпты елдегі меншікті тілшіміз Меруерт Қанағат жалғастырады. Нишандарымыз, сүннет төрелеріміз. Коронавирустың бірінші толқынның екінші кезеңін бастан өткеріп жатырмыз. Салт-дәстүріміз бен әдет ғұрпымыздың маңызды бөлігі болып табылатын мейрамдар мен той домалақтардағы немқұрайлылығымыз бізді осындай жағдайға душар қылды. Денсаулық сақтау министрінің осы мәлімдемесінен кейін ел көлемінде мерекелік шаралар мен той домалақтардың өтуіне шекте қойылды. Бұдан былай Анадолыда үйлену және сүндет тойы, қына түнімен басқа да арнайы күндер тек салтанат сарайларында ғана өтпек. Рәсімдер бір сағаттың ішінде ас және ойын сауықсыз аяқталуы тиіс. Сондай-ақ мұндай мекендерге 65 жастан үлкендер мен 15 жастан кішілердің баруына тыйым салынған. Тек қана жас жұбайлардың бірінші деңгейдегі жақындарына ғана рұқсат. Бұл жағдайды естіген бірқатар азаматтар тойларын кейінгі мерзімге шегерсе, қалғаны шипасы қашан табылатыны белгісіз аурудың толық аяқталғанын күтпейтіндігін айтады. Бұл кезең үйленетін біз секілді жастар үшін материалдық әрі рухани тұрғыдан қиын болды. Мысалы, мен былтыр құда түстім. Биыл үйді жалға алып, жиһаздарды жайғастырдық. Киімдерімізді алып, тойға толық дайындалдық. Коронавирус жоспарларымызды астан кестен етті. Салтанат сарайларының қожайындары мен жас жұбайлар бұл шектеулерге наразы. Осы себепті соңғы бірнеше күнде бірқатар шаһарларда қарсылық шеру өтті. Қатысушылардың айтуынша, салтанат сарайлары қоғамдық көліктер мен демалыс орындары әуежайларға қарағанда әлде қайда қауіпсіз. Дегенмен ол жерлердегі шектеу бұл салаға қарағанда жеңіл. Бүгін жарияланған той домалақтарға арналған шектеуге байланысты бірқатар тұтынушыларымыз тапсырыстарынан бас тартты. Коронавирус басталғалы бері жұмысымыз шамалы болған. Бізді ешкім ойлап тұрған жоқ. Жалғалу ақшасы мен қызметкерлеріміздің жалақысын қалай төлеймін деп бас қатты. Басқа баламалы жолдарды табуға тиіспін. Амал жоқ. Туыстас елде тойларда алтын тыйым мен зергерлік бұйымдарды тарту ету әдетке айналған. Олардың құны өспесе ешқашан түспейді. Мәселен, 20 жыл бұрынғы ширек алтынның құны қазіргі кезбен тең. Сондықтан жұртшылық бергенін қайтарғысы келеді. Пандемия салдарынан алтынның құны күрт қымбаттап, халықтың қалтасына үлкен салмақ салды. Алтындарды қазірде инвестиция үшін қалталы азаматтар алып жатыр. Халық арасында ширек алтында алушылар бұрынғыдан аз. Жағдайларына байланысты ақшалай аппарат. Той домалақтардың қысқаруы да зергерлік бұйымдарымыздың саудасын тоқтатты. Дәстүрлі жұмысымыз көп өзгеріске ұшырап жатыр.
Түркияда соңғы тәулікте коронавирустан 45 кісі көз жұмып, 1596 адам қатерлі індетті жұқтырды. Тап осы статистика наурыз-сәуір айында болған кезде барлық қоғамдық орындар жабылып, демалыс күндеріне коменданттық сағат енгізілген. Қазірше ондай шектеулер жоқ. Дегенмен, мемлекеттік мекемелермен бірқатар жекеменшік секторлар қашықтан яки кезекшілік әдісіне көшкен. Ал жоғарғы оқу орындары мен орта білім беру орындары қазірше онлайн режимде жұмысқа бастады. Меруерт Қанағат Гөкәлпі Ямен, Түркиядан. Коронавирустың келесі толқыны келе қалған жағдайда онымен күреске жұмылдырылатын Қызылорда облысында 3500-де медицина қызметкерінің резерві дайындалды. Инфекциялық және провизорлық орталықтарда 3000 төсек орын жабдықталып тұр. Оған қосымша жақын күндері өңірде тағы 200 орынды модульді инфекциялық аурухана құрылысы басталуы мүмкін. Дәрі-дәрмектің 2 айлық қоры бар. Жаңадан 40 жедел жәрдем көлігі мен 96 өкпені жасанды желдету аппараты сатып алынады. Облыс бойынша 3 оттегін өндіретін цех салынады. Қауіпті кеселдің қарқынына төтеп беру шаралары Шалғайдағы Арал ауданында да жүйелі жүргізіліп жатыр. Індет өршіген кезде ашылған 100 орындық провизорлық орталықтың құрал жабдығы түгенделіп, дәрі-дәрмек қоры әзірленген. Ішінде керуеттері, ИВЛ аппараттары, кислородты концентраторлары барлығы дайын. Кез келген уақытта сол бөлімшені ашып, қайтадан жұмысын жалғастырып жіберуге дайын. Коронавирус пандемиясы Түркістан облысының туризм саласын 906 миллион теңге шығынға батырды. Әсіресе экскурсиялық қызмет түрі тұралап қалды. Жүздеген адам табысынан айырылып, қиын жағдайға тап болды. Қазір өңірде эпидемиологиялық жағдай тұрақталды, бірақ жергілікті билік сырттан лег-легімен келетін туристерді күтіп отырған жоқ. Сондықтан ішкі туризмді дамытуға күш салған тиімді. Алайда өңірдегі ішкі туризм саласы әлі бір ізге түскен жоқ. Кейбір туристік орындарда қызмет көрсету сапасы, дәретхана, тіпті қауіпсіздік мәселелерде толық шешілмеген. Карантин кезінде ұзақ уақыт бойы көпқабатты үйде қамалған тұрғындар шектеулер алына салысымен қаладан далаға табиғат аясына қарай ұмтылғаны рас. Алайда тауға шығып, таза ауа жұтып, табиғат аясында тынықсы келетіндер қауіпсіздік шараларын ұмыт қалдырып жатты. Соның салдарынан Төлеби ауданындағы тауларда 2 адам қайтыс болды. Сондықтан туристік топ мүшелері үшін қауіпсіздік қашанда бірінші орында тұруы тиіс дейді мамандар. Осы мәселен реттеу бойынша гидтар, парамедиктер қай жерден оқып сертификат алып, жаңағы ұйымдастыру шараларын заңды жүзінде қалай жүзеге асыру керек бойынша комитет туризм индустриясынан ресми хат жолданды. Мысалға туристік оператор, тур агент сол іс-шараны ұйымдастыратын болса, турды ол міндетті түрде төтенше жағдайлар департаментіне тіркелу керек. Яғни ол кісілер таулы аймаққа туризм инструкторысыз шығуға рұқсат етілмейді негізінде. Таулы аймаққа 10 адам шығатын жағдайда төтенше жағдай департаментінің дағдарыс орталығына хабар беріп, өздері туралы және де қай аймаққа шығатын туралы мәліметтермен айтып хабар беріп қойса, департаменттің тиісті қызметін біз алдын ала ескертіп, яғни бақылауға алатын боламыз. Болып жатқан жағдайлардың барлығында дағдарыс орталығына ескертусіз шығып кетіп жатқан жағдайлар. Енді шетел басылымдарына өзек болған материалдарға шолу, арнамыздан алыстамаңыздар. Гректер мен түріктер неге дауласып жатыр? Олардың одақтастарының көздеген мақсаты не? Жерорта теңізіндегі қазіргі геосаяси жағдай туралы BBC авторы Григор Атинесянның материалынан біле аласыздар. Грекия мен Түркия арасындағы ғасырлық тарихы бар текетіреске былтыр газ дауы қосылған еді. Бұл кен орнын француздық Total мен италиялық Eni компанияларының игеруі Түркияның наразылығын тудырды. Өйткені аралдың солтүстігіндегі кипрлік түріктер бұл жобадан еш қандай үлес алмаған көрінеді, деп хабарлайды BBC. Ал биылғы қаңтар айында Грекия, Израиль мен Кипр газ құбырының құрылысы туралы келісімге қол қойды. Бұл жоба Еуропа нарығындағы газға қажеттіліктің 4%-ін жабады деп болжанып отыр. Бірақ аймақтық ынтымақтастықтан Түркия сырт қалды. Дегенмен Анкара Ливия үкіметімен теңіз шекарасын белгілеу туралы келісімге қол қойды. Осы құжатқа сәйкес грек-израиль құбыры өтуі керек бірқатар аумақтарға түрі келі
елгете алат. Бұл келісім Біркен ұлттар ұйымының теңіз құқығы туралы конвенциясының негізгі қағидаларына қайшы келеді және Грекияның тәуелсіздігіне қатер төндіреді. Даулы мәміленің мақсаты Грекия мен Кипрді энергетикалық жоспарын Анкарамен бірге талқылауға мәжбүрлеу болса керек дейді Лейден университетіндегі халықаралық қатынастар пәнінің оқытушысы Василий Скаракасис. Ежелден ерегіске бейім екі елдің арасындағы жағдайдың ушыққаны соншалық қақтығысқа сыртқы күштер араласа бастады. Қазір Франция, Италия мен Біріккен Араб Әмірліктерінің әскери фрегаталары мен жойғыш ұшақтары сақадай сай тұр. Түрік пен грек флотының арасындағы араздық күн сайын өршіп келеді. Форд автокәсіпорны Америкадағы 1400 жұмыс орнын қысқартады, деп хабарлайды Рейтер агенттігі. Жұмысшыларды қысқартуға ауқымды қайта құрылымдау себеп болған көрінеді. Осының ықпалымен кәсіпорын қолда бар қаржысын үнемдемек. Қайта құрылымдау сомасы 11 миллиард доллар көлемінде. Біз белгілі бір өнімдер мен қызметтерге басымдық беріп отырмыз. Енді жұмысшылардың ұстанымы жаңа көзқарасымызға сай болуы үшін қызметкерлер штатына өзгерістер енгізбекпіз. Локдаун мен дағдарыс операциялық шығынды көбейтті. Енді осының орнын жабу керек. Әйтпесе компанияның әлемдік нарықта өз орнын сақтап қалуға қауқары болмай, көліктердің жаңа түрлерін де ұсына алмай қалады. Бұрын балалардың көбі көктемде дүниеге келсе, қазір жаздың соңында және күздің басында жарық дүниеге келген сәбилердің саны көбейген. Бұл құбылысқа не түрткі болғанын немістің Шпигель журналынан оқи аласыздар. Бұрынғы қоғам егіншілікке және егін жинау маусымына көбірек тәуелді болатын дейді демограф Себастьян Клюзенер. Егер жазда егін бітік шығатыны мәлім болса, шаруалардың көңілі жайланғаны соншалық 9 айдан кейін көктемде сәби дүниеге келетін. Енді жаздың соңы және күздің басында дүниеге келген сәбилердің көбеюін кейбір ғалымдар Рождество мен жаңажылдық мерекелердің ықпалымен байланыстырады. Соңғы 40 жылда балалардың көбі орташа есеппен мейрамнан кейін 9 ай өткен соң өмірге келетін болды. Бұл шамамен 42 айы. Бұрын адамдар жазғы демалысқа мән беретін, ал қазір жаңа жыл мерекесіндегі демалыстың мәні артып келеді, деп жазады автор. Білгенге маржан. Әл-Жазира басылымы адамдар күн сайын білместікпен жасайтын қателіктердің тізімін жасапты. Автор бұл дағдылардан бас тарту керектігін ескертеді. Мысалы, ұйқыдан оянған жандардың көбі бір кесе кофе мен оразасын ашады. Алайда таңертеңгі сағат 8 бен 9-дың арасында ағзамыздың кортизол гормонын табиғи жолмен бөліп шығаратынын ескерсек, бұл процесті күшейту үшін кофенің керегі жоқ. Басылымның жазуынша таңертеңгі сағат 9:30 мен 11:30 аралығы кофе брейк үшін таптырмас уақыт екен. Әл-Жазира авторы ванна бөлмесінде ысқышты сақтаудың зиянды екендігін жазыпты. Ысқыш микроағзалар үшін таптырмас орта саналады. Бұл тіршілік иелері бір түнде қисапсыз көбейеді. Ысқышты суы сорғалаған душтың ішінде қалдырсаңыз, жағдайды одан әрі қиындатасыз, деп жазған автор. Бұл затты құрғақ жерге сақтаған жөн екендігін ескертеді. Басылым ваннадағы кранды саусақ пен емес, білекпен ашу дұрыс екендігінде жазыпты. Сонда ғана зиянды микробтардан сақтануға болады екен. Айтпақшы, жұмыртқаны пісірместен бұрын салқын суға салмаған жөн. Ал перделерді жуып әуре болғанша шаң сорғышпен тазарту әлде қайда қолайлы көрінеді. Хабарымызды жалғастырамыз. Біріккен ұлттар ұйымының бас хатшысы Антонио Гутерреш әлем елдерін климаттың өзгеруіне назар аударып, оның салдарымен күресті күшейту керектігін айтты. Және көмір электр станцияларын қаржыландыруды мейлінше азайту керек деді. Ұйым басшысы мұндай үндеуді Жапонияның ұйымдастыруымен өткен үлкен жиырмалықтың сыртқы істер министрлерінің кездесуінде жасады. Гутерреш көмір қоршаған ортаға көп зиянын тигізіп жатқанын айтып, экологиялық таза қуат көздерін дамытуға күш салу керектігін жеткізді. Әлемде ауаға көмір қышқыл газын шығару, ормандар мен мұхиттардан бөлінетін көміртек көлемінен аспау керек дейді Біріккен ұлттар ұйымының бас хатшысы. Бейрутта жойқын жарылысқа бір айдан астам уақыт өткеніне қарамастан үйінділер астынан тірі адам табылып қалуы мүмкін. Чили құтқарушыларының үйретілген иті қираған ғимарат астынан бір тірі жанның жатқанын сезіп белгі берген. Осыдан кейін мамандар арнайы аппараттармен үйінді астында жүрек соғысына ұқсас дабыл барын анықтаған.
қазір ит көрсеткен жерде іздестіру жұмыстар жүріп жатыр. Жаңалықты ести сала қаланың көптеген тұрғыны осы ауданға жиналған. Қазір үйінділерді аршу жұмыстарын тоқтатуға тура келіп тұр. Себебі бір-біріне тіреліп тұрған қабырғалар құлап кетуі мүмкін. Сондықтан оларды аршитын арнайы көтергіш құралдарды күтіп отырмыз. Непалда тұрғындар мен полицейлер арасында қақтығыс болды. Салдарынан бірнеше азамат жарақат алды. Бастапқыда жергілікті жұрт жыл сайын өтетін діни фестивальге қатыспақ болған. Алайда елдегі шектеу шараларына байланысты тәртіп сақшылары жұрттың жолын бөгеп тосқауыл қоймақ болады. Бірақ полицейлердің мұндай әрекетіне ыза болған халық артынша оларға тас лақтырып шабуыл жасайды. Нәтижесінде полиция оларға қарсы көз жасаурататын газ қолданды. Айта кетейік, Непалда коронавирусқа байланысты бұқаралық іс-шара өткізуге тыйым салынған. Қажеттілік болмаса үйден шығуға да рұқсат жоқ. Ресейдің Ростов облысында төтенше жағдай жарияланды. Оған аймақтағы алапат орман өрті себеп болды. Тілсіз жау бір азаматтың өмірін жалмады. Тағы 46 кісі түрлі деңгейде жарақат алған. Айта кетейік, Ростовтағы орман өрті қыркүйектің 2-сінде басталды. Содан бері қызыл жалын 700 гектардан астам жерді шарпыған. Қазір 300 маман өртті сөндіруге тырысып жатыр. Атырауда өзінің танысының үйін қомақты қаржы алып, алтын бұйымдарын ұрлаған ер адам ұсталды. Қостанайда қарбыз тиелген КамАЗ көлігі аударылды. Ал Павлодарда гараж өртеніп, денесін күйік шалған оның иесі жансақтау бөліміне түсті. Осы және басқа да оқыс оқиғалар тілшіміздің топтамасында. Екі күн бұрын Баннов ауылының маңындағы Тоқтас өзеніне балық аулауға шыққан екі ер адамның жоғалып кеткендігі туралы хабар тараған еді. Іздестіру барысында 1992 жылы туған азаматтың денесі табылды. Екіншісі әлі іздестіріліп жатыр. Бастапқы болжам бойынша олар суға түскенде қауіпсіздік шараларын сақтамаған. Сәтбаев қаласының Абай көшесіндегі үйдің екінші қабатындағы бір пәтер өртенді. Тілсіз жаудың лезде күш алғандығы соншалық, қызыл жалын тілі жоғары қабаттағы үш бірдей балконды шарпыған. Құтқарушылар арнайы құралмен ол пәтерлерден 8 ересек адам мен 2 баланы төмен түсірді. Жарақат алып зардап шеккендер жоқ. Өрт отты абайсызда пайдаланғаннан шығуы мүмкін деген болжам бар. Павлодарда литейщик кооперативтік қоғамындағы гараж өртенді. Бетоннан тұрғызылған гараж ішінің біраз бөлігін от шарпыған. Ағаш сөрелері басқа да тұрмыстық заттар жанып кетті. Қайта өрт сөндірушілер жанар жағармай құйылған ыдыстарды сыртқа шығарып үлгерген. Әйтпегенде өрттің ауқымы одан да зор болуы мүмкін еді. Өкінішке қарай гараж иесі қатты күйік алды. Оның жағдайы ауыр. Қазір өрттің шығу себебі мен келтірілген шығын анықталып жатыр. Атырауда 47 жастағы ер адам танысының үйіне еркін кіріп, 14 мың ақш доллары мен алтын бұйымдарын ұрлап кеткен. Өзі күдікке ілінбес үшін пластикалық терезен сындырып, сейфті далаға лақтырып тастапты. Ондағы ойы белгісіз біреулер тонады дегенге сендіру. Үйелеріне телефон шалып, жайсыз хабарды да жеткізген. Бірақ оның полицияға берген түсініктемесі қиыспай, сөздері күдік тудырады. Себебі белгісіз тонаушылар алтындардың бір бөлігін және 1,5 миллион теңгені алмай тастап кеткен. Ақыры қылмысын жасырмақ болған қулығы жүзеге аспай, мойындауға мәжбүр болды. Одан ұрланған ақша мен алтын бұйымдар алынды. Қазір осы оқиға бойынша сотқа дейінгі тергеу жұмыстары жүріп жатыр. Рудный Қашар тас жолының бойында 3 автокөлік соқтығысты. Соның салдарынан 30 тонна қарбыз тиелген КамАЗ жүк көлігі аударылып қалды. Тексере келгенде мәлім болғандай, Volkswagen Polo жеңіл машинасының жүргізушісі алдында келе жатқан КамАЗды басып озамын деп, қарсы келе жатқан Ford-пен бетпе-бет соқтығысқан. Одан кейін қасындағы КамАЗбен қақтығысқан. Абыройы болғанда адамдар дін аман. Қазақстанның фашизммен күресте қосқан үлесі әлемдік тарихшылар тарапынан әлі де толық зерттеуді қажет етеді.
Ұлыбританияның ұлттық әскер мұражайы және Қазақстанның Лондондағы елшілігі бірлесіп ұйымдастырған сарапшылар пікірталасына қатысушылар осындай ой білдірді. Спикердің бірі америкалық зерттеуші доктор Роберто Кармак. Ол екінші дүниежүзілік соғыс кезіндегі Қазақстан Совет империясындағы жұмылдыру және этностар кітабының авторы. Тәуелсіз тарихшы Қазақстан халқы үшін соғыс, аштық, Сталинді қуғын сүргін мәжбүрлеп ұжымдастырудан кейін бірден келіп 2 миллионға дейін қазақтың өмірін қиды дейді. Батыс ғалымы білдірген тәуелсіз пікірі онлайн басқосуға қатысушылардың шынайы қызығушылығын туғызды. Олар бұл тақырып әлемдік тарихшылар тарапынан терең зерттеуді қажет етеді деген қорытындыға келді. Көпшілігі бұл туралы біле бермейді. Бірақ Қазақстан екінші дүниежүзілік соғыс кезінде Гитлерге қарсы коалиция құрған одақтас мемлекеттердің бірі. Ұлыбританиядан да көп адам шығын етті. Өнеркәсіп, тыл, ауыл шаруашылығы және алғы шепке жауынгер жіберу бойынша Қазақстан алда болды. Осы жұмылдыруды және оның қазақ қоғамына әсерінің тереңдігін Британия империясының Үндістанда ұйымдастырған әрекетімен салыстыратын болсақ, Қазақстан асып түседі. Шараға Қазақстан, Ұлыбритания, АҚШ, Сингапур, Германия, Франция, Жапония және басқа да мемлекеттерден 300-ден астам адам қатысты. Спикерлердің сөзінен кейін ақпараттық сессия өтіп, қазақстандықтардың екінші дүниежүзілік соғыс кезіндегі ерен еңбегі және ата-бабаларымыздың ұлы жеңіске қосқан үлесіне бүгінгі ұрпақтың беріп отырған бағасы туралы әңгімеленді. Еліміздің 9 өңірінде дауылды ескерту жарияланды. Бүгін шығыс Қазақстан облысында ауа температурасы 12 градусқа дейін төмендейді. Синоптиктердің болжамынша Жамбыл облысында жаңбыр селдетіп, найзағай жарқылдайды. Күшті жел соғып, бұршақ түсуі мүмкін. Солтүстік Қазақстан, Қарағанды, Алматы облысында найзағай ойнап, күн бұзылады. Сондай-ақ Түркістан облысының кей жерінде шаңды дауыл тұрып, Ақмола облысына түседі. Қызылорда, Қостанай облысында екпіні қатты жел соғады. Қазір мәдениетке саяхат, арнамыздан алыстамаңыздар. Елордалық филармонияның әлеуметтік желілердегі парақшаларында көптеген онлайн жобалар қол жетімді. Солардың бірі артистер жүйелі түрде қазақстандықтармен бірге жасайтын таңертеңгілік жаттығулар. Оларды әлем эстрадалық би ансамблінің мүшелері жүргізеді. Біздің құрамда 20 шақты адам бар. Олардың әр қайсысы күн сайын түрлі бағытта спорттық жаттығулар жасайды. Мәселен, мен йога бойынша мамандандырылғанмын, яғни йогадан кәсіби түрде сабақ бере алам. Сондықтан мен өз Инстаграм парақшамда таңғы 9-дан бастап йога жаттығуларын жүргізем. Ал басқалары фитнес бойынша және басқа да күрделі спорттық жаттығулар мен би бойынша сабақтар өткізеді. Анель Исламова ансамбль құрамында, оның негізі қаланған күннен бастап еңбек етеді. Ұжым 4 жыл бұрын құрылды. Осы уақыт аралығында ансамбль репертуарына 50-ден аса түрлі би нөмірлері енген. Олардың арасында әлем халықтарының билері мен отандық композиторлардың музыкасына қойылған хореографиялық нөмірлер бар. Сондай-ақ ұжым классикалық би, заманауи модерн, хип-хоп және рок-н-ролл бағыттарында бағдарламалар ұсынады. Қуыршақ театрының әртістері қуыршақпен бірге шеберлік сағатын өткізді. Карантин басталғалы бері актерлер түрлі тақырыпта осындай сабақтар өткізіп, театрдың әлеуметтік желідегі парақшаларында бөлісіп отырған. Жаңағы өзі сіздер көрген қуыршақ, ол планшетті, яғни стол үстінде қуыршақ деп аталады. Ол үш адам арқылы ойнатылады. Үш адам бір қуыршақты қимылдатқанда бір адам жұмыс істеп тұрғандай қимыл беруіміз керек, көрдіңіз бе? Сондықтан біз үшеуміз бір-бірімізді түсініп, партнер дейміз ғой, партнерлық сезіміміз жаңағы бір-бірімізбен ұласып жату керек. Әртістер алдымен қимыл қозғалысты өздері құрастырып, үйреніп алады. Содан кейін оны қуыршаққа береді. Осындай дайындықтан кейін ғана үлкен сахнаға шығарады. Біздегі қойылымдар сол қуыршақтың түріне бөлініп-бөлініп қойылады да. Мысалға Атамекен деген қойылымыз бар, ол тросты қуыршақтарға арналған.
Тросты құршақтар жұмыс дейді. Орманда оқиғалар деген бар қойылым ол жерде қолғапты құршақтар ойнатылады. Шеберлік сабағын көрсетін боламыз, я, Бека? Я. Дайынсың ба? Мен қайталайым ғой, я. Я, сен қайталайсың. Сен шаршап тұрған жоқсың ба? Жоқ, мен дайынмын. Дайындалып келдің ғой? Я. Олай болса, ең алдымен не істейміз, Бека? Білмеймін. Денемізді қыздырамыз, қалай білесің? Я, қыздырамыз. Алматыда онлайн өткен көрмелер легі қорытындыланды. Көпшілік қауым назарына дәстүрлі реализм, импрессионизм, графика, заманауи абстракция, эбру, психоделика және бірегей 14К авторлық техникасы бағыттарында орындалған қазақстандық 8 суретшінің еңбектері ұсынылған болатын. К современному именно искусству. Соңғы кездері заманауи өнерге деген қызығушылықтың артып жатқаны байқалады. Атап айтқанда, интерьерлік жұмыстарға, портреттерге, кескіндемелік еңбектерге, натюрморттарға сұраныс көбейген. Бұл заманауи авторлардың ерекше стилде орындалған жұмыстары, көпшілікке әсіресе ұнайды деген сөз. Суретшілердің айтуынша, оқшаулану режимі шығармашылықтарына оң әсерін тигізген. Шеберлер жаңа бағыттарды іздеп, зерттеп, жаңа жауқарларды жасауға тырысқан. Сондай-ақ авторлар карантин кезінде тапсырыс бойынша еңбек етіп, шығармашылықтарын бағалайтындардың саны артқаны қуантатынын айтады. Елордалық филармония артисі Диана Маева онлайн концерт берді. Әнші классикалық және эстрадалық вокал бөлімінің солисі болып табылады. Диана Маеваның концертін көрермендер филармонияның әлеуметтік желілердегі парақшаларынан тамашалады. Өнерпаз көптеген халықаралық және республикалық белді байқаулардың жеңімпазы атанған. Бүгінгі концерттің ерекшелігі біріншіден бұл енді зрительсіз дейді ғой, көрерменсіз осылай онлайн концерт берейін деп атырмыз. Бұл менің бірінші концертім емес, екінші концертім. Бірінші концертте мен үй жағдайында отырып, гитараның сүйемелдеуімен берген болатын. Диана Маева өнерсүйер қауымды отандық композиторлардың туындыларын орындап қуантты. Олардың арасында Серік Әбдінұров, Гүлнар Дәукенова және Төлеген Мұхамеджановтың әндері бар. Концерт бағдарламасына қазақ әндерінен бөлек түрік және серб тіліндегі композицияларды енген. Диана Маева кеш шымылдығын әлемге әйгілі әнші Адельдің Rolling in the Deep шығармасымен жапты. Әзірге айтарымыз осы, басты ақпарат қарына қосылып болсын.